келесі атлант пен білікті омыртқалардың өзара байланыстары бұл негізден екі буынды құрап байланса да, латеральды атлант біліктік буыны және де ортаңғы атлант біліктік буыны, соның ішінде біріншісіне тоқталамыз, яғни латеральды атлант біліктік буыны, артикуляция атланта акципиталис латералис. Бұл біздегі атланттың төменгі буын бетімен біліктік омыртқаның жоғарғы буын беттерінің өзара беттесуінің нәтижесінде құралған буын болып саналады. Буын беті гиалинді шеміршекпен қапталған, буын қапшығы буын беттерінің жиектеріне өзара тартылып орналасқан. Және де буын беттері тегіс болып келеді, жазық болып келеді, және де үш білікті буынға жататын болып саналады. Келесі ортаңғы атлант буыны, атлант біліктік буыны артикуляция атланта аксиалис медиана деп аталады. Бұл біздегі ауыз омыртқаның алдыңғы доғасының артқы бетіндегі тістік ойығы, яғни фовия дентис, пен біліктік омыртқаның тісі денс аксистің бір-біріне жанасуының нәтижесінде пайда болған буын болып саналады. Буын беттері гиалинді шеміршекпен қапталған, бір-біріне сәйкес келген, буын бетінің пішіні цилиндр тәрізді болып келеді. Және де буын қапшығы буын беттердің жиектеріне барып орналасады. Және де бұл буында болатын қозғалыс бізде вертикальді бағытта жүзеге асатын болып саналады, және баста оңға және солға бұруға көмектеседі дәл осы буын. Ендігі бұл буынның қапшығы мынадай байламдармен шектелетін болып саналады. Байламдарын айтпаспорын, соның үшін деген біріншісі жамыла жарат айтып кетуіміз керек, мембрана тектторика. Бұл өте мықты жалпақ дәнекер тінді табақша болып саналады. Жарғақ бізде шиде сүйегінің алдыңғы жиегінен басталады да, омыртқаның өзекшесі каналис вертебралиске кіреді, және де бойлай төмен бағытта өтіп, білікті омыртқаның тіс тәрізді өсіндісінің және көлденең байламының жаңағы сыртқы бетін жауып орналасқандықтан, бұл бізде жамыла жарғақ деп аталады, және бұл соңынан омыртқаның бойлай орналасқан артқы байламына қарай ұласатын болып саналады. Келесі бізде крест тәрізді байламы лигаментум кунеиформе атлантис деп аталады. Бұл байлам бізде бір-бірімен крест тәрізді қиылысып орналасқан дәнекер тінді талшықтардан құралатын болып саналады. Бұның бізде көлденең байламы және де бойлық орналасқан байламы деп екіге бөлінетін болып саналады. Соның ішінде көлденең байламын қарастыратын болсақ, бұл өте тығыз келген дәнекер тінді байлам болады. Ол ауыз омыртқаның латеральды бөліктерінде орналасады, және де біліктік омыртқаның тісін, яғни денс аксисті артқы бөлігінен жауып, көлденеңнен орналасатын болып саналады. Негізгі қызметіне келетін болсақ, жаңағы басты қозғалған кезде мына тіс тәрізді өсіндіні ығысып, яғни жұлынға қарай ығысып қозғалып кетуінен сақтау қызметін атқарады. Келесі байлам, бұл бізде тістік байлам деп аталады, яғни лигаментум дентис, апицис дентис деп аталады. Бұл байлам бізде білікті омыртқаның тісінің ұшынан бізде вертикальді бағытта қарай өтеді де, мына шүйде сүйенің үлкен тесігінің артқы жиегіне барып бекетін болып саналады. Негізі қызметі тіс тәрізді өсіндінің мына жолынға қарай қозғалуынан сақтау болып саналады. Одан кейін қанат тәрізді байламдар лигаментум аляре деп аталады. Бұлар өте ірі талшықты дәнекер тінді байламдар. Бұларда бізде білікті омыртқаның бүйір қапталынан басталады да, шиде сүйенің айдаршығына барып бекетін болып саналады. Негізгі қызметі тіс тәрізді өсіндінің бүйір қапталына қарай
қозғалып кетуін тежеу қызметін атқарады.